Ассалаумағалейкум, барша көрермендер. Бүгінгі бейнероликте сіздерге интернеттен қалай табыс табуға болатынын көрсетемін. Сіз өзіңіздің телефоныңыздағы Telegram арқылы, мына жақта Telegram бот бар, Drez деп аталады. Бұл жаққа Drez токенін стейкинг арқылы сіздер 18%-лық күнделікті табысты алып отыра аласыздар. Қазіргі сәтте Drez токенінің ешқандай құндылығы жоқ. Бұл жақта просто сан деп есептесек те болады, бірақ та осы желтоқсанның айының басында бұл Drez токенінің құны енетін болады. Сол кезде сіз жинаған Drez токендарыңызды USDT-ға ауыстырып, өзіңіздің бірінші табысыңызды таба аласыздар. Қазір сіздерге толықтай бұл Telegram ботпен таныстырып кететін боламын. Сондықтан, достар, арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып, осы бейнероликті соңына дейін көріңіз. Telegram боттың сілтемесін осы бейнероликтің комментариясына қалдырып кетемін және де Telegram группадан таба аласыздар. Бастапқыда бізде енді ең бірінші бұл ашылған кезде сіздер бұл токенді салымсыз ретінде табуға мүмкіндік болған. Қазір ондай мүмкіндік жоқ. Тек қана сіз бұл жақта токенді екі ақ жолмен ғана ала аласыздар. Ол P2P торговля арқылы және де біреуден сатып алу арқылы. Мысалы, менен сұрасаңыздар, мен сіздерге мына жақта перевести арқылы сіздерге жібере аламын. Бірақ та құны бар, достар. P2P торговля арқылы егер алам десеңіздер, онда P2P деген басасыздар. P2P торговляда екі ордер бар екен. Біріншісі бізде 1,48 USDT сатып тұр екен, бір Drez токенді. Бұл жақта 60 Drez токен, төмен жағында 266 Drez токен, тоже құны 1 доллар 48 цент. Drez токеннің құны, достар, 1,48 USDT болады деген емес. Бұл жақта болжам ретінде бұлар салған, бірақ расында мүмкін төмен болуы мүмкін, мүмкін бұдан да қымбатырақ болуы мүмкін. Сіздер өзіңіз Binance, Bybit-тағы P2P торговля арқылы USDT-ді теңгелей ауыстырған кезде, сол сатып алу арқылы или сату арқылы мына жерде тура солай USDT-ді Drez токенге ауыстыратын боласыздар. Бұл жақта связано Tonkeeper кошелек арқылы. Tonkeeper кошелекқа кіреміз, тондан құю керексіздер, өйткені тон, достар, бұл жақта комиссия ұстайтын болады, сондықтан комиссияға тон керек және де USDT-ге ақша салатын боласыздар. Мысалы, 1,48 болса, 20 доллар салсаңыздар, сіздер 12, 13 Drez токен алатын боласыздар. Сіз стейкинг арқылы тапқан табысыңыз бірден осы Tonkeeper кошелекқа түсіп отыратын болады. Сосын құны кірген кезде осы жақта сіз перевод арқылы немесе сату арқылы сіздер USDT ауыстырып аласыздар. Енді Tonkeeper'дан USDT қалай шешу керектігін оны сіздер білесіздер деген. Енді нақтырақ айтсақ, бұл жақта Drez токенді қалай аламыз? Ол үшін мына жақта купить дегенді басамыз және Tonkeeper'ға доллар ретінде құясыздар. Қазір сәтте мен 0 көрсетіліп тұр. Мысалы, сіздер бұл жақта 20 доллар құйдық дейік. Сіз сонда 13 Drez токен алатын боласыздар. Купить Drez деген басасыздар және бұл жақта комиссия блокчейна 0.15 тон екен. Бұл 15 тон сіздің Tonkeeper кошелегіңізде бөлек жату керек. Яғни Tonkeeper'ға да 1 тон құйып қою керексіздер. Одан кейін сіз, мысалы, 13 Drez токенін алғаннан кейін мына жаққа 13 деп жазасыздар да, добавить деген түймесін басып, сіздер өзіңіз стейкингіңізді ашасыздар. Және де стейкинг арқылы тапқан Drez токенді сіз оны Tonkeeper кошелекке шешіп аласыздар немесе реинвестировать етуге болады. Яғни қайтадан оны стейкингке лақтыруға болады. Ол үшін реинвестировать деген түймені басып, қайтадан салуға болады. Бірақ та шығарам десеңіздер, зачислить деген түймені басамыз, бізді Tonkeeper'ге лақтырады. Бұл жақта біз подтверждение қазір жасайтын боламыз. Көріп тұрғандай, достар, бұл жақта және де комиссия ұстайды. Награды успешно зачислены. Яғни біз, міне, достар, бағана шығарған 9 Drez токеніміз өзіміздің Tonkeeper кошелегімізге сәтті түсті. Міне, көрсетіліп тұр. Яғни сіздер осылай жинайтын боласыздар. Енді, достар, реферал партнер жайлы айта кетейін. Бұл жақта мен негізі бастапқыда 150 Drez токенді стейкингқа жіберген, бірақ та менде қазір сәтте 127,5 көрсетіп тұр. Яғни бұл жақта сіздің 13 пайызыңызды мына жақта ұстап қалады. Не ұстап қалады? А именно партнер ұстап қалатын болады. 13 пайызын мына жақта, бұл жерде 12 сеточный реферальный программа бар. 12 уровеньға сіздің, мысалы, ұстағанның 13%-ін осы адамдарға таратып беретін болады. Яғни сіз мен рефералым болса, сізге мен тегін түрде қазір Drez токені таратылатын болады. Ол сіздің бірден счетыңызда тұратын болады. Сондықтан менің сілтемем арқылы кірсеңіздер, сіздерді Дрейс токен тегін түрде берілетін болады. Сілтемесі, айта кетейін қайтадан, комментариядан немесе телеграм группадан таба аласыздар. Реферальный программаға келгеннен кейін, достар, сіздер, айта кетейін, өзіңіз жеке сілтемеңіз арқылы адамдар шақырасыздар. Және де бұл жақта сіздің адамдарыңыз құйғанның пайызы бойынша, мына 5%-дан 0,3%, яғни олар өздері стейкингқа салса, соның 5%-ы, 1%-ы, 2%-ы сіздердің счеттарыңызға түсіп отыратын болады. «Показать структуру» десеңіздер, сіздер толықтай айтып беретін болады. Және, достар, өздерінің официальный каналдары бар телеграм группада, осы сілтемесін тоже комментарийдан таба аласыздар. Және өздерінің официальный чаттары бар, 400 оқырманы тіркелген. Бұл жақта сұрақтарыңыз болса және де толықтай ақпаратты осы жерден де ала аласыздар. Достар, алдағы жаңалықтарды мен телеграм группамнан көріп отыра аласыздар. Және де табысты тапқан кезде қайтадан ютубқа жаңа видеоролик шығаратын боламын, сондықтан арнаға тіркеліңіздер.